Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 1 мамыр Қазақстан халқы бірлігі күні мерекесін Қарағанды өңірінің тұрғындары да ауқымды түрде атап өтті. Бүгінгі топтамада толығырақ. 3 жыл бұрын қаламызда ашылған аналар үйінен шу шықты. Қамқорлық орталығының үйлестірушісі әйелдерге ақша жинатып, балаларын кемсіткен. Ұлттық орман отырғызу күні акциясы аясында қаламыздың студент жастары 100-ден аса көшет отырғызды. Мерекелі жаңалықтардан бастайық. Қарағанды жұртшылығы 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күнін кең ауқымда атап өтті. Бұл күні барлық мекеме қызметкерлері мен жоғарғы оқу орындары студенттерінің қатысуымен бір шаңырақ астында атты шеру ұйымдастырылды. Бұқара халықтың шеруі «Мәңгілік ел Қазақстан» деген атаумен театрландырылған концерттік бағдарламаға ұласты. Салтанатты шараның шымылдығын облысымыздың әкімі Ерлан Қошанов ашып берді. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов өз сөзінде тұрақтылық тұғырымыз, бірлік байлығымыз, жаңғыру жарқын жолымыз екендігін атап өтті. Сондай ақ қарағандылықтарға жүрек жарды ақ тілегін білдірді. Бүкіл жерлестеріме, Қарағанды тұрғындарына бақ береке тілеп, мерекесімен құттықтағым келеді. Халқымыз айтады ғой, ырыс қайда барасың деп, ынтымаққа барамын деп. Сол ырыс пен ынтымақ әр үйге, әр шаңыраққа, әр отауға кірсін деп мен тілеймін. Дендеріңізге саулық, құт береке тілеймін. 130-дан астам ұлт пен ұлыс, әр қилы көзқарас пен түрлі наным сенім. Десе де елімізде тұрып жатқан ұлттардың ауызбіршілігі бұзылған емес. Осыған дәлел кең ауқымда аталып өткен бірлік күні. Шараны әрі қарай дәстүрлі достық шаңырағы атты 19-шы облыстық ұлттар мәдениет фестивалі жалғастырды. Оған облысымызға қарасты Абай, Сәтбаев, Саран, Жезқазған, Теміртау, Шахтинск сынды қалалардан келген 30-дан астам этномәдени бірлестіктер қатысты. Мерекелік шараға жиналғандардың қарасы қалың. Бесіктегі баладан еңгеген қарияға дейін орталық саябақта. Бәрі де ел тыныштығының бекем болғанын қалап, мейрамға тілектес болуда. Бүгінгі мереке өте жақсы деңгейде өтуде. Барлық қазақстандықты бірлік күнімен құттықтаймын. Бірлігіміз ары қарата жараса берсін. 1 май мерекесі өте жақсы өтіп жатыр. Көтеріңкі көңіл. Енді мына көктемнің басталған кезінде адамдар кішкене қар суынан қиындық көріп, жабырқаған көңілі міне бүгін күн шайдай ашылды. Қандай көңілді бүкіл адамдардың жүздерінде күлкі, қуаныш. Осылайша бірлік мерекесі бір шаңырақ астында тағы аталып өтті. Бейбіт күнде тату тұрып, ынтымақты арттыру ортақ міндет болып қала бермек. Анар Қанатқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қазақстан халқының бірлігі күні Октябрь ауданында да жоғары деңгейде атап өтілді. 100-ге жуық ұлт өкілдері тұратын аудан халқы мәдениет үйі маңына жиналып мереке көркін қыздырды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Шаңырақ ортасында қазақтың қыдыр атасы айналасын қоршаған сан түрлі ұлт өкілдері жиналып достық биін билеуде. Майқұдық елді мекеніндегі халықтар бірлігі мерекесі осылайша мән мағынаға толы шағын қойылымнан басталды. Алаңға жиналған жасы мен жасамысына дейін атаулы күннің көркін қыздырып жүр. Мереке қарсаңында арнайы келген Октябрь ауданы әкімі де қала халқын құттықтап іс-шараны ашып берді. Дорогие карагандинцы, жители Октябрьского района. Құрметті Октябрь ауданының тұрғындары, бүгінгі Қазақстан халықтар бірлігі күнімен құттықтаймын. 100-ге жуық ұлт өкілдері тұратын біздің ауданымыздың халқы да сан жылдар бойы бірлік пен татулықты ту етіп келеді. Қазақстан қандай жетістікке жетсе де, осы этностардың бірлігінің арқасы деп ойлаймын. Баршаңызға көтеріңкі көңіл күй тілеймін. Күн райының қолайсыздығына қарамастан Майқұдық мәдениет сарайының маңына жиналған халықтың қарасы да көп болды. Мерекеге сай безендірілген сахна төрінде түрлі этнос өкілдері жиналып бар өнерлерін паш етті. Бірі әсем әнге салса, екіншісі мың бұрала би биледі. Ал ғажайып түске оранған түрлі ұлыс өкілдер ұлттық киімдерін киіп, халықтар татулығын өз өнерлері арқылы көрсете білді. Хочу поздравить всех наших карагандинцев, гостей.
Бүгін Майқұдық қаласының орталығы үлкен мереке алаңына айналып отыр. Осы мереке үшін барлық өнер ұжымдар, мектептер мен мәдениет үйлерінің өнер пажастары бір кісідей атсалысуда. Осы сәтті пайдаланып, барлық Қазақстан халқын бірлік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Қазақстан халықтарының достастығы мәңгілік болсын. Октябрь ауданы халқы осылайша халықтар бірлігі күнін жоғарғы деңгейде атап өтті. Мерекелік шара соңында этнос өкілдері бейбітшіліктің символына айналған көгершін құсын көкке ұшырды. Жанайдар Макен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Қарағандыда ашылғанына 3 жыл ғана болған аналар үйі дауға қалды. Қиын жағдайға тап болған жас аналарға арналған орталықтың қамқорлығындағы 10-ға жуық әйел үйлестірушіден опық жедік деп отыр. Сөздерінше жарты жылдан бері орталықтың өкілі әйелдерге ақша жинатып, балаларын кемсіткен көрінеді. Кеше аналар үйінен сәбилерімен бірге қуылдық деген жалғыз басты аналар жоғардағылардан тексеріс жүргізуді сұрайды. Қайын жұртына жақпай дала кезіп қалған Ақмаржан Демесинова бар үмітін осы аналар үйінде болған дейді. Жасана көру қабілетін ашарылында тегін көрсетілуі тиіс ем-домның арқасында сауықтыруды ойлаған еді. Бірақ 8 айдан бері орталықты паналап келген келіншек аналар үйінің үйлестірушісі дәрі түгілі жүргектің өзін әрем беретінін айтады. Өкініштісі орталықтың өкілдері баласын кемсітеді сөзінше. Далада қалсам да қалам бір ғой жерге мен барып баламды қорлатып қоймаймын. Мен өзім тозы қорасы қорлай берсін. Бәрі жарайды, мен орақман деп, олар мен кепсетеді, бір болай берсін. Мен оған шыдайым. Кеше тапатал түсте аналар үйінің құлағы сегіздерінен бір қабатын еңгізіп үлгерген балалардың қалған ағерке байқасымауы онсыз да ауырып жүрген 4 айлық балам енді не болады деп егіліп жылап отыр. Бізді тағы да далаға байынсаға барында деп біз шығарғанда қазір міне балам ауырып отыр қатты дышкамен. Амалы таусылған бір тобана енді аналар үйінің табалдырығын аттап баспаймыз дейді. Аттап басқым келмейді ол үйді. Уже барымда келмейді. Мен уже ол үйді. Ал орталықтың үйлестірушісі түсініктеме бермек түгілі түсірілім тобын алып қоршаудан да өткізбет. Дегенмен Қарағандыдағы аналар үйінен шыққан шу ел ордаға дейін жетіпті. Ашынған аналар жауапты органдағылардың тексері жүргізуін талап етеді. Өйткені аналар үйі үйлестірушінің әрекеті күмән келтіреді дейді. Сөздерінше қамқорланушылардан наннан бастап көмірге дейін ақша жинайтын орталықтың өкілі еріктілер балаларға келетін заттарды жымқырып қалады екен. Тіпті бұны дәлелдейтін суреттер де бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда белгісіз біреулер қоғамдық көліктің терезелерін таспен шағып, қашып кеткен. Бұл оқиға Майқұдықта сәуірдің 30 күні болған. Куәгерлердің айтуынша, бұзақылар нөмірі 43-ші бағыттағы автобустың терезесін рогаткадан атқылаған. Автобус мәдениет үйі мен колос аялдамаларының аралығында тас дегенде бірден бағдаршамның тұсында тоқтаған. Ол кезде көліктің артында 6 адам отырған екен. Бақытына орай олардың ешқайсысы зардап шекпеген. Себебі тас автоколіктің ортаңғы терезесін сындырыпты. Ал келтірілген шығынды сақтандыру компаниясы өз мойнына алды. Ал Шахтинск қаласы орталық ауруханасының дәрігерлері сенбілік барысында адам қаңқасын тауып алды. Шамалы уақыттан кейін оның қасынан құжаттары да табылыпты. Дәрігерлердің айтуынша мәйіттің киімі дұрыс, тістері түгел, қалтасындағы орамалы да таза. Ол адам маскүнем немесе қаңғыбасқа ұқсамайды. Соның қасынан табылған құжаттарда Олег Ярин 1975 жылы туған деп жазылған. Ал полицейлердің пікірінше Олег Ярин 2014 жылдың көктемінде жоғалып кеткен. Ол азаматтың туған туыстарымен қарым-қатынасы үзілген. Материалдық жағдайына байланысты Шахтинскідегі шіркеуде тұрған. Ярин мен аралас адамдар оны кейінгі 3 жылда көрмегендерін айтады. Аталмыш оқиға бойынша бүгінгі таңда сараптама тағайындалып, тергеу жұмыстары жүргізілуде. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда жасөспірімдер мен балалар арасындағы «Шоқ жұлдыз» фестиваль байқауы 6 жылдан бері дәстүрге айналған. Биыл аталмыш байқау республикалық деңгейде ұйымдастырылды. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайында өткен өнер мерекесіне 105 шығармашылық топ қатысты.
Шет ауданның Нұрай бишілер тобы да фестивальде өз өнерлерін көрсетті. Бұл топта 8 қыз бар. Назерке Советова да осы топта би билейді. Назерке бұған дейін де республикалық байқауларға қатысып, жүлделі оралып жүр. 14 жастағы биші 4 жастан бастап үйірмеге қатысып, өнерін шыңдауда. Қарағанды облысы Шет ауданында Ақсуайлы деген ауданмын. Біз бүгін Нұрай бишілер тобы Қарағанды қаласындағы биге қатысып отыр. Бұл байқауда біз қазақ би билейміз. Бұл жолғы фестивальге Ақмола, Атырау, Семей, Алматы, Павлодар өңірлерінен де үміткерлер қатысты. Байқауға жалпы 2000-ға жуық өнерпаз атсалысты. Шара аясында 2 күн бойы сайыскерлер 4 түрлі номинация бойынша сайысты. Онда вокал, хореография, сән театры, көркімсіз оқу номинациялары белгіленген. Сайыста 3-тегі баладан бастап 22 жасқа дейінгі үміткерлер жас ерекшеліктеріне орай 5 топқа бөлініп бақ сынасты. Бұл байқауға қатысатын үміткерлер алдын ала жіберілген ереже бойынша танысып, өтініштерін беріп жазуларына болған. Әр қатысушыға құрмет грамотасы, дипломдар табысталады және естелік сыйлықтар. Фестиваль Экспо 2007 көрмесі аясында ұйымдастырылды. Байқауға Тәттімбет өнер колледжінің ұстаздары мен Қарағанды театрларының әртістері қазылық жасады. Сайыс жеңімпаздарына дипломдар мен бағалы естелік сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда ұлттық орман отырғызу күні республикалық экологиялық акциясы өтіп жатыр. Аталмыш жоба аясында Қарағанды мемлекеттік техникалық университет маңындағы саябақта 110 көшет отырғызылды. Акцияға білім ордасының оқытушылары мен студенттері атсалысуда. Оқытушылар мен студенттер бірлесе көшет отырғызып аймағымызды көгалдандыруға осылайша өз үлестерін қосты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті маңында профессорлар аллеясы ашылды. Профессорлар аллеясы Әбілқас Сағынұлының ескерткішінің артында орналасқан. Білім ордасының оқытушыларынан 35 ерікті ағаш отырғызу акциясына қатысты. Аталмыш университеттің профессоры Арыстан Дайырұлы көшет отырғызу студенттер мен оқытушылар арасындағы байланысты күшейте түседі дейді. Ал енді мынау бүгінгі өткізіліп жатқан шара бұл өте құнды шара. Өйткені атамыз қазақ айтқан, дүниеге келгеннен кейін ең бірінші үй салу керек, екінші көшет отырғызу керек, үшінші ұрпақ қалдыру керек деген. Соның ішінде бұның негізі әріге кетеді. Бұл шараны іске асырудың ар жағында мәңгілік ел болу идеясының шарттары жатыр. Аталмыш акция ағымдағы жылы алғаш рет ұйымдастырылды. Ұлттық орман отырғызу күні республикалық экологиялық акцияның басты мақсаты мәңгілік ел идеологиясында жатыр дейді Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ректоры. Әр профессордың есімі осы көшеттердің маңында белгіленген. Закладка аллеи профессоров. Бұл саябақ енді жақсы демалыстар мен кездесулерге арналған орын болады деп жоспарлап отырмыз. Мұнда тек студенттер мен оқытушылар ғана емес, кез келген қала тұрғынына келіп демалуға болады. Көгалдандыру акциясы аймағымызда ғана емес, әлем бойынша да танымал. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің оқытушылары көшет отырғызу бастамасы алғаш рет қолға алынғанымен, алдағы уақытта дәстүрлі шаралар қатарына қосамыз деп уәде берді. Айжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарына ойыссақ, Отан қорғаушылар күніне орай облыстық прокуратура волейболдан турнир ұйымдастырды. Сайысқа аймағымыздан жиналған 10 команда қатысты. Құқық қорғаушылардың сайысы жылдағы дәстүрге айналған. Аталмыш орган ұжымдары бірнеше спорт түрлерінен өзара жарыстар өткізіп, жеңімпаздарға республикалық біріншіліктерге жолдама беріледі. Бұл жарыста жеңімпаздарға жүлделі 3 орын бойынша кубок пен алғыс хаттар табысталды. Айта кетейік, аймағымыздың прокурорлары өткен жылы волейболдан республикалық біріншілікте 2-ші орынды жеңіп алған болатын. Бұл жолы олар облыстық жарыста топ жарды. Осылайша саламатты өмір салтын қалыптастыруда құзырлы орган қызметкерлері көпшілікке үлгі болып келеді. Теміртау, Шахтинск, Сарай, Қазыбек би ауданы, Октябрь ауданы, облыс прокуратура, правовой статистиканың әріптестері. Осы күні 10 команда ойнап жатыр. Соның арасынан енді жақсылары енді 1-ші, 2-ші, 3-ші орынға таласып жатыр ғой. Өзіміз арамызда жыл сайын осындайды өткіземіз.
Осынау жарыста жеңімпаздарға шөрінға дейін кубок пен алғыс хаттар табысталды. Айта кетейік, аймағымыздың прокурорлары өткен жылы волейболдан республикалық біріншілікте екінші орын жеңіп алған болатын. Бұл жолы олар облыстық жарыста да топ жарды. Осылайша саламатты өмір салтын қалыптастыруда құзырлы орган қызметкерлері көпшілікке үлгі болып келеді. Ал қарағандылық Шахтер футбол клубы ел премьер-лигасында кезекті мәрте жеңіліс тапты. 29 сәуір күні өз алаңында Ордабасыны қабылдаған кеншілер 1-2 есебімен қонақтарға ұпай сыйлады. Ойын басталғанына қалан қожайындар допқа елігет өткір шабуылдармен көзге түскенімен қонақтар сауатты қорғана білді. Айта кетейік, шымкенттіктер бүгінде премьер-лиганың көш басында келеді. Тіпті ойынның екінші минутында ордабасылықтар бұрыштамадан көтерілген допты қақпаға дәл бағытта есепті ашқан болатын. Алғашқы голдан 20 минут өтпестен шымкенттік шабуылшы Кирилл Ковальчук тағы бір мәрте көзге түсіп Шахтер қақпашысын қапы қалдырды. Есеп 0-2. Ойынның екінші кезеңінде қос команда да алма кезек шабуылдарға шығып қауіпті сәттер тудырды. Осындай кезекті шабуылдардың бірінде Шахтер футбол клубының ойыншысы Милан Стоянович сол жақ қапталдан Ордабасы қақпасына тура соққы жасады, бірақ қақпашы допты дер кезінде қайтара білді. Бірақ қарсы бетте кеншілер құрамасының тағы бір шабуылшысы Марат Шахметов қайтара соққы жасап есеп айырмасын қысқартты. Қорытынды есеп 1-2. Таблодағы бұл көрсеткіш ойын соңына дейін өзгеріссіз қалып, шыпай Ордабасы қанжығасында кетті. Енді жерлестеріміз ел чемпионат аясында 2 мамыр күні Астана қаласында Көкшетаулық Оқжетпес командасына қарсы ойын айтын болады. Айта кетейік, премьер-лиганың 9-шы турынан соң Шахтер турнир кестесіндегі бұрынғы 11-ші орында қалып отыр. Жанайдар Макен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.